Алаштың азаттығы жолында жанын қиған күрескер ақын қоғам қайраткері Сәкен Сейфуллиннің өнегелі өмірі бүгінгі жастарға үлгі болуы тиіс. Өскелең ұрпақты алаш арыстарының атқарған еңбектері арқылы тәрбиелеу керек дейді Қарағандыда өткен республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияға қатысушылар. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Сәкен Сейфуллиннің рухани адамгершілік мұрасының білім мен ғылымды дамытудағы маңызы деген тақырыптағы жиында ғалымдар ақынды әр қырынан ашып көрсетуге тырысты. Мәселен, ол 1925 жылы қазақ атын қайтарған, іс қағаздарын мемлекеттік тілде жүргізуге пәрмен берген, қазақ фольклорын, ауыз әдебиетін түгендеуге өлшеусіз үлес қосқан. Осындай халық үшін жасаған баға жетпес еңбектерін бүгінгі ұрпақ білуі тиіс. Бұндай тұлғалардың осыны көрсетуіміз керек жастарға. Жастар кімнен үлгі алу керек, қалай болуымыз керек, қандай патриоттар болу керек дегенде осы Сәкендердің басқа осы алаштың азаматтарының өмірі осында үлгі болуға тиіс деп ойлаймын. Бүгінгі шара мына соған өте мынау келіп тұрған нәрсе.